2023 жылға қойылған мақсат, бұл конкретно цифр бойынша еш нәрсе айтпай ақ қояйын, оны жылдың соңында айтайын. Егер де дәл солай результатқа жететін болсам, онда вообще супер болады. А так негізгі екі бағыт: бұл маркетинговый агентство арқылы барлық бизнестерге көмектесу, яғни олардың дамуына, олардың қазіргі жағдайдан кемінде 2 есе дамуына көмектесу. Және де екінші бағыт, ол жалпы фрилансерлерге көмектесу. Мен осы маркетингте 6 жыл жүргендіктен, осы уақыт ішінде миллиондаған қателіктер жасадым. Фрилансерлардың кез келген қателіктерін білемін. Дәл солай бизнестерде де көптеген реклама жасайтын уақытта көптеген қателіктер кетеді. Осындай нәрселерді жібермес үшін, жай ғана просто аттап өтіп, ұзын жолды қысқарту үшін біз елімізге, жерімізге дейін ба, проекттерге, жалпы маркетинг саласында, бизнес саласында жүргендерге қызмет ететін боламыз. Егер де осы жолдағы процесстегі нәрселер сізге қызық болса, ақшаға тіркеліп қойыңыз. Көріскенше!